الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم قمبات باورلار جاني أبكي خارندستر. بس بغن الله تنمير من تغدا وس رياض الصالحين كتاب نوخد جلغ استرامس رمضان نو ورزاسنا بايلانستا جاني وس ورزاها بايلانستا مسل لرغي أرنالغان وس بابتاردا оқуды жалғастырамыз. Және бүгін біз танысатын тарау Имам ан-Науави бұл тарауды бабу фадли сухури ва тахирихи ма лам юхша тулуул фаджр деп атаған болатын. Яғни сәресін ішудің артықшылығы және оны таң атып кетуден қорықпағанға дейінгі уақытқа дейін кешіктіріп ішудің артықшылығы туралы деп атаған болатын. Және осы тарауда келтірілген бірінші хадис Анас радиаллаху анхудан қала-қала Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалям тасаххару фа инна фис сухури барака муттафакун алей. Яғни Анас радиаллаху анху Аллах елсін саллаллаху алейхи вассалям сәресін ішіңдер, өйткені сәресінде береке бар деп айтқан. Бұл хадисті Бухари және Муслим келтіріледі. Уан Зайд ибн Сабит радиаллаху анху қал: "Тасаххарна маа Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям, сумма кумна илас салати. Қила кам кана байнахума? Қала қадру 50 ая муттафақун алейхи." Зайд ибн Сабиттен радиаллаху анху оның біз Аллахтың елшісімен бірге сәресін ішіп жеген болатынбыз, содан кейін намазға тұрдық. Одан және сендердің осы сәресін ішіп бастағандарыңнан бастап намазға тұрғанға дейінгі қанша уақыт өтті деп сұраған кезде ол 50 аят шамасында уақыт өтті деп айтты. Муттафақун алей. Және бұл хадисті де Бухари мен Муслим өздерінің сахих жинақтарында келтірілген. Келесі хадис ан ибни Умар радиаллаху анхума қала кана ли Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалям муаззинани Билалун ва ибну умми Мактум. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم قال ولم يكن بينهما إلا أن ينزل هذا ويرقى هذا متفق عليه. ابن عمر الله عنه راضي болсын және оның әкесіне разы болсын былай деп айтқаны жеткізіледі. Аллах елшісінің екі азаншысы болатын. Біреуі Билал, екіншісі Ибн Мактум. Және Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям былай деп айтатын. Билал арасында түнде азан шақырады. Яғни таң атқанға дейін. Факулу вашрабу хатта юаддина Ибн Мактум. Әрісіндер Ибн Мактум азан шақырғанға дейін жеп іше беріңдер. Яғни сәресін жеп іше беріңдер. Қала валам якун байнахума илля ан янзил хаза ва йарка хаза. Ара осы сәресінің уақыты біреуі түсіп, біреуі мінгенге дейін уақыттан артық болмайтын дейді. Муттафақун алейх. Және әрі бұл хадисті де Бухари мен Муслим келтірген дейді. Келесі хадис ан Амр ибн аль-Ас радиаллаху анху анна Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалям қал: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر رواه مسلم. عمر ابن العاصتان الله رضي болсын الله يسلم صلى الله عليه وسلم بلاي деп айтқаны жеткізіледі. Біздің оразамыз бен кітап иелерінің оразасының арасындағы айырмашылық сәресін жеу. Бұл хадисті Муслим келтірген. Шейх Усаймин Аллах оны рахмына бөлесін осы хадистердің түсіндірмесінде былай деп айтқан. ذكر المؤلف رحمه الله تعالى باب فضل سحور وتأخيره ما لم يخشى طلوع الفجر. осы кітаптың құрастырушысы имам ан-Науави бұл бапты сәресін ішудің артықшылығы және сәресін егер таң атудан қорықпайтындай уақыт болатын болса барынша кешіктірудің артықшылығы туралы бап деп атаған. Юқалу ас-сахур ва-сухур.
والسخور أكل الذي يتسخر به الإنسان، والسخور بالضم الفعل يعني تسخر الإنسان. السخور ديجن سوز بار يعني السخور ديجن سوز بار يكونون أيرماشلغة. السخور ديجنمز ديدا بول آدم ішетін сәресінде, яғни таңертең сәресінде ішетін ораза айында тамақты сахур деп айтылады. Ал сухур дейді, бұл доммамен келеді дейді, ол осы іс-әрекеттің өзі. Яғни осы іс-әрекеттің аталуы не деп айтылады екен? Ас-сухур деп айтылады екен. Сәресінің өзі сухур. Яғни тасаххарул инсани, адамның сәресін ішу іс-әрекеті ас-сухур деп айтылады екен. والسحور حث عليه النبي صلى الله عليه وسلم بقوله وأيده بفعله. أربعين صلى الله عليه وسلم سرسن شجع وزن سوزير من أنديدة يعني وصنا وزن سركت من بكتة يعني وزن ونجس من بكتة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم تسخروا فإن في السحور بركة. أربعين صلى الله عليه وسلم سرسن إشنجر өйткені сәресінде береке бар дейді. Фа амара ва байяна. Ол өстіп әмір етті, яғни бұйырды және түсіндірді. Амара би ан тасахур. Яғни бізге ол сәресін ішіңдер деп бұйырды. Ва байяна анна фис сухури барака. Яғни не үшін екендігін түсіндіріп берді, өйткені сәресінде береке бар деді. Фа мин баракати сухури امتثال أمر النبي صلى الله عليه وسلم وامتثال أمر النبي صلى الله عليه وسلم كله خير كله أجر وثواب. يعني وصف سريسن شو ديجا بريكين ين ألغش قصة والين ألدمين پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم غا نستيو أمر لرن ورندو يعني ونن أمرن وجد پای ورندو. Әрі пайғамбардың саллаллаху алейхи вассалям әмірін орындаудың барлық әмірін орындау, кез келген әмірін орындау, бұл не болып табылады? Жақсылық, игілік болып табылады. Яғни барлық пайғамбардың саллаллаху алейхи вассалям әмірін орындаудың барлығында не бар? Сауап бар және сый бар. Және сый бар. ومن بركاته أنه معونة على عباد فإنه يعين الإنسان على الصيام. هر ونن تغدى بر بركتنين بر بروه ول اللهتون قلدارنا نستيدي осы оразаларын ұстауға кешке дейін күн батқанға дейін жеткізуге көмектеседі дейді. فإذا تسخر كفاه هذا السخور إلى غروب الشمس. Яғни ол осы сәресін ішсе осы оған күн батқанға дейін жеткілікті болады дейді. Фа иннаху юаинул инсана аля сиями фа иза тасаххара кафаху хаза сухуру иля гуруби шамси ма аннаху фи айямил ифтари яккулу фи ауалин нахар ва фи васатин нахар ва фи ахирин нахар ва яшрабу кафиран ва юнзилу Аллаху аль-бараката фи сухур якфихи мин кабли тулуу аль-фаджри иля гуруби шамси. Әрі осы жерде Шейх Хусаймин айтады, яғни әдеттегі ораза ұстамаған күндері адам дейді таңертең тамақ жейді дейді, сосын күндіз тамақ жейді дейді, сосын тағы да кешке тамақ жейді дейді, және осылардың арасында көп сусын ішеді дейді. Соның өзінде оның не істейді? Ол қарын ашады. Бірақ Алла субханаху ва тааля осы сәресіне сондай берекеттің берекенің бергені, адам сол сәресін таңертең ішсе, ол оған кешке дейін тамақтың және сусынға деген қажеттілігін өтейді дейді. Әрі осы сәресіне берілген осы береке ол Аллаһтан түсірілген береке дейді. ومن بركتي أنه يحصل به تفريق بين الصيام المسلمين والصيام غير المسلمين. Әрі оның тағы бір берекесінен сәресінің осы жерде мұсылмандар мен мұсылман еместердің арасында не ерекшелік айқын болады дейді. ولهذا بين النبي أن فصل ما بيننا وبين الصيام أهل الكتاب
әклетус сухур. Әрі сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам осы игілік болып табылғандықтан, яғни әхлил китаптан басқа діндегілерден ерекшелену де береке болғандықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам осыны атап айтты дейді. Яғни біздің оразамыз бен кітап иелерінің оразасының арасындағы айырмашылық бұл сәресін жеу деп айтты дейді. Өйткені дейді кітап иелері дейді олар дейді түннің жартысынан бастап ораза ұстайды дейді. Сондықтан да олар сол түннің ортасына шамалы уақыт қалған кезде сол кезде тамақтанады дейді. Ла яккулуна фис сахар. Олар таңертең тамақ жемейді дейді, яғни сәресін ішпейді дейді. Аммал муслимуна валиллахил хамду фа яккулуна фис сахар фи ахирил лайл. Бірақ бұл да біздің үмметімізге, мұсылман үмметіне Аллаһтың берген жеңілдігі, біз түннің жартысынан ораза бастап, түннің жартысынан тамақ жемейміз. Аллаһ бізге өзінің нығметімен және оған көп-көп мақтау мадақтар болсын дейді. Ол мұсылмандар таңертең сәресін ішіп, кешке дейін, күн батқанға дейін, яғни сол сәресін аузы берік болады дейді. Сол сәресімен дейді. والتمييز بين المسلمين والكفار أمر مطلوب في الشرع дейді. Әрі мұсылмандар мен кәпірлердің арасында ерекшелену, яғни ерекшелік таныту, оларға ұқсамау, олардан барынша оларға ұқсамауға тырысу бұл шариғат әмір ететін, яғни шариғат талап ететін нәрсе болып табылады дейді. ولهذا نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التشبه بهم. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оларға ұқсап еліктеуден, яғни басқа діндегі кәпірлерге ұқсап еліктеуден не істеді дейді, тыйым салды дейді, тыйды дейді. Қала халифу әл-мәджуса ва фарру әл-лиха ва хуффу әш-шауариб деп айтты дейді. Мысалы бір хадисте ол айтады, яғни отқа табынушы мәжүстерден, мәжүстерге ұқсамаңдар, яғни олардан ерекшеленіңдер және сақалдарыңды жіберіңдер, сақалдарыңды қойыңдар және мұрттарыңды алыңдар деп айтты дейді. Сол сияқты басқа хадистерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тура сол сияқты ағарған шаштарыңды бояңдар, өйткені яхудилер өздерінің ағарған шаштарын боямайды. Тағы бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам есіктің ауласын, аулаларыңды жинап тазалаңдар, өйткені яхудилер аулаларын тазаламайды деп айтқан болатын. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның кезінде Мәдина қаласында яхуди тайпалары тұратын және олар өздерінің аулаларын тазаламайтын, және соларға ұқсамау үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осы хадисте және басқа хадистерде бұл шариғат тарапынан талап етілетін нәрсе екендігіне нұсқады. Әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тағы да былай деп айтқан, уақалы саллаллаху алейхи уассалам мән тәшәббаха биқаумин фахуа минхум. Кім қай халыққа, қай қауымға ұқсап еліктесе, соларға ұқсағысы келсе, ұқсап еліктесе, сол солардан деп айтты. فينبغي أن يؤخر السحور إلى قبيل طلوع الفجر. سондықтан да сәресін барынша таң атқанға дейін жақын уақытқа не істеу керек, кешіктіру бұл абзал болып табылады. Уәла етақаддам, яғни ерте тұрып сәресіне бір сағат, бір жарым сағат алдын тұрып сәресін ішіп алу бұл сүннетке сәйкес келмейтін іс болады. Лианна ан-набия саллаллаху алейхи уассалам қала ла тазалу уммати бихайрин ма аджалу аль-ифтара ва аххару ас-сухур. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам менің үмметім ифтарды, яғни кешкі ауызашарды ертерек істегенге дейін және сәресін кешірек ішкенге дейін игілікте болуын тоқтатпайды дейді. Яғни үммет осы нәрсені ұстанса, яғни ифтарды, кешкі ауызашарды барынша ерте ашса, күн батқан бойдан бірден кешіктірмей, және сәресін барынша күн шыққанға дейін
уақытқа дейін барынша кешіктіріп ішіп жесе, бұл осы істермен үмметіміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хақ сөздеріне сәйкес игілікте болуын тоқтатпайды. Уақаля саллаллаху алейхи ва саллям инна билалан юаззину билейлин. Факулу вашрабу хатта юаззина ибну мактум. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Билал ол түнде, яғни таң атқанға дейін азан шақырады. Әрі ибн мактум азан шақырғанға дейін ішіп жей беріңдер деді. Фа иннаху ла юаззину хатта ятлуул фаджр. Өйткені ол, яғни ибн мактум ол таң атқан кезде ғана, таң атқанға дейін азан шақырмайды. Яғни осы хадистен білетініміз, Билал ол таңнан бұрын нестейді, азан шақыратын. Ал ибн мактум таң атқан бойдан азан шақыратын. وأما قوله في رواية التي ساقها المؤلف ولم يكن بينهما إلا أن ينزل هذا ويصعد هذا فهذا مدرجة في الحديث. ал енді осы имам ан-науи келтірген риуаяттағы және олар осы екеуінің арасындағы уақыт біреуі түсіп біреуі мінгенге дейін ғана болатын деген сөздерге келетін болсақ бұл сөздер қосымша хадиске енгізілген. Яғни өзі хадистен емес, бірақ осы хадисті жеткізушілердің бірі сол хадиске қосып енгізген мудрадж деп аталады. Бұл хадис ғылымында шаза, яғни бұл нестелген шаза деген сөз, бұл қайтарылған. Лайсат сахиха, ол не сахих емес, сенімді түрде жеткізілмеген. Лианна أمر النبي صلى الله عليه وسلم بأكل والشرب حتى يؤذن ابن مكتوم دليل على أن بينهما فرقا كبيرا يتسع للأكل والشرب والسحور ويتكين دي ده بغان دليل بغان درس ميسي كندغ بغان مدرج يعني قصلغان نرسي كندغني يعني صحيح يمس سينم دي ميسي كندغني دليل پیغمبرم صلى الله عليه وسلم Билал азан шақырғаннан кейін тамақ жей беріңдер деп айтты дейді. Ал бұл дейді неге нұсқайды дейді? Бұл дейді Билалдың азан шақырғаннан кейін ибн Мактумның азан шақырғанға дейінгі уақыт кең болатын дейді. Неге жететіндей? Тамақ жеуге және сусын ішуге, әрі сәресін ішіп жеуге жеткілікті кең болатын дейді. Фахия джумлятун ضعيفة شاذة اربل хадиске енгізілген не әлсіз және қайтарылған қабылданбайтын сөйлем дейді. لا عمدة عليه يعني бұл қосымшаға амал етуге болмайды дейді. وقد بين زيد بن ثابت رضي الله عنه حينما ذكر انه تسخر مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قاموا إلى الصلاة ولم يكن بينهما إلا قدر 50 آية. أرى ثابت رضي الله عنه وزنن پیغمبر صلى الله عليه وسلم من برگه سرسن ішкендігін сосын намазға тұрғандығын баяндаған хадисте ол не деп айтты дейді? Ол екеуінің арасында 50 аят оқылатындай уақыт болды дейді. خمسون آية من عشر دقائق إلى ربع ساعة دي شيخ سامين يعني يلو آيات دقينمز شما من يعني ترتيل من وخصا مثل جلدا مخصا ون منوتن ون بس منوت قد ينجا وقت شما سندا سنداي وقت بلغان دي ده. وهذا يدل على أن رسول صلى الله عليه وسلم يؤخر السحور تأخيرا بالغا. Әрі осы да нұсқау, неге нұсқау бар дейді? Осы да Аллахтың есі салаллаху алейхи вассалям сәресін барынша таң намазына, таң намазының уақытының кіруіне кешіктіріп, соған жақын істейтін дейді, сәресін ішетін дейді. وَعَلَىٰ أَنَّهُ يُقَدِّمُ الصَّلَاةَ الْفَجْرِ وَلَا يَتَأَخَّرْ. Және бұған тағы да, бұда тағы да ол таң намазын кірген бойдан нестейді оқығандығына және оны кешіктір кейінге қалдырмағандығына дәлел
برديدا. ثم إنه ينبغي للإنسان عند تسخر أن يستغفر أنه يتسخر امتثالا لأمر الله ورسوله، ويتسخر مخالفة لأهل الكتاب وكرها لما كانوا عليه. Әрі адам дейді сәресін ішкен кезде жүрегінде ол осы сәресі арқылы Аллаһтың әміріне және оның елшісінің әміріне бағынып жатқанын және солардың әмірін орындап жатқанын, Аллаһтың және оның елшісінің әмірін орындап жатқаны болу керек оның жүрегінде, сондай ниеті болу керек. Әрі оның жүрегінде сондай-ақ осы сәресін ішу арқылы ол кітап иелерінің оразасынан ерекшелеп жатқанын, өзінің оразасын сол кітап иелерінің оразасынан ерекшелеп жатқанын дегендей ниеті болу керек. Яғни сондай соны сезіну керек дейді. وَيَتَسَحَّرُ إِسْتِعَانَةً بِهِ عَلَى طَاعَةِ اللَّهِ. Және оның жүрегінде сондай қандай сезім болу керек? Ол сәресін ішу арқылы Аллаһқа мойынсұнушылық танытуда Аллаһтан көмек сұрап, Аллаһқа көмек сұрап жүгініп. Хатта якуна хаза сухуру лази якулуху хайран ва баракатан ва таатан. Өйткені егер ол осындай істейтін болса, онда оның ішіп жеген таңғы сәресі асы оған не болады? Игілік болады және береке болады және Аллаһқа мойынсұнушылық болады. والله الموافق дейді. Аллах бәрімізге тауфиқ берсін деп өз шархын аяқтайды. Шейх Ибн Усаймин, Аллах оны рахмына бөлесін. وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.